Армысыздар, құрметті телекөрермен, оңтүстік телеарнасында қала уақыты бағдарламасы эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. 1 мамыр бұл еліміздегі ең ірі мерекелердің бірі болып есептелінеді. Жыл сайын бұл уақытта 130-дан астам ұлт пен ұлт өкілдері татулық пен бірлікті дәріптеу мақсатында көптеген жиындар өткізетін еді. Алайда былтырғы және биылғы жылдан бастап мынау карантиндік шектеуге байланысты біраз іс-шаралар кейінге шегеріліп отыр. Дегенмен де Қазақстан халқы ассамблеясы сонымен қатар қоғамдық келісім мекемесінде биылғы жылы қандай жұмыстар атқарылады, қандай жиындар өткізіледі, осы тұрғысында аз кем ақпараттармен сіздермен бірге бөлісетін боламыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасы қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің басшысы Ербол Байқонақов мырза бүгін бізде қонақта. Ербол мырза, ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уағалейкум ассалам. Алдымен 1 мамыр мынау бірлік пен ынтымақ мерекесімен өзіңізді шын жүректен құттықтағым келеді. Мынау әңгімеміздің әлқисасы болсын, алдымен осы бірлік ынтымақ күніне соның мән мағынасына тоқталып өтсек. Рахмет құттықтауыңызға. Мен де ең бірінші осы бүкіл Қазақстан халқын, оның ішінде жерлестерімізді мынау еліміздегі ең ұлық мерекелердің бірі, басты мерекелердің бірі мына Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесімен бүгін баршаңызды құттықтағым келеді. Жалпы бірлік деген баршамызға белгілі, бұл өте бір қасиетті ұғым ғой еліміздегі. Бұрыннан келе жатқан, ертеден келе жатқан халқымыз, ата-бабаларымыз осы мәселеде бірліктің туын көтеріп, сол арқылы талай жеңістерге, сол арқылы талай жемісті мәселелерге, жемісті жұмыстарға қол жеткізді деуге болады. Әрине. Осы мақсатта енді біздің елімізде өздеріңіз білесіздер, мына 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесі кеңінен аталып өтіледі. Биылғы жылда бұл мәселе мына карантиндік пандемия, карантиндік шараларға шаралар ескеріле отырып, шектеулерге байланысты. Сонымен қатар мына пандемияның мәселелері жан-жақты ескеріле отырып, онлайн түрде өткізіледі деп жоспарлануда. Бұл бойынша арнайы мына Шымкент қалалық мәдениет басқармасымен бірлескен жұмыстар жүргізілді. Осы бойынша шаралар атап өтілуде. Бұл жерде енді бірнеше бағыттардан тұрады. Соның ішінде мына этноауылдың ашылуы жоспарланып отырған жағдайы бар. Сонымен қатар мына халықтық салт-дәстүрлерімізге негізделген ұлттық мына ойындардың мәселесі бар. Басқа да жұмыстарды кеңінен насихатталады деп жоспарланып отыр. Жақсы. Енді мынау ассамблея бұл ширек ғасырдан астам өзінің тарихы бар. Тәуелсіздік алған жылдардан бастап, қазіргі уақытта мынау елбасының тікелей бастамасымен құрылған ассамблеяның өте маңызы жоғары екендігін біздің көрермендеріміз жақсы біледі. Дей тұрғанымен ассамблеяның мынау кешегі мен бүгінгісіне тоқталып өтсек, және нақты қандай қажеттілікті қоғамда соның рөлін атқарып отыр. Енді дұрыс айтасыз, былтырғы 2020 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл толған мерекелік, былайша айтқанда мерейтойлық жылын өткіздік. Сонда дәлірек айтатын болсақ, 1995 жылы консультативтік кеңесші орган ретінде құрылған ассамблея одан кейінгі кезеңдердің ішінде бірнеше былайша айтқанда дәуірлеу жұмыстарын, дәуірлеу кезеңдерін бастан өткертуге болады. Ең алғаш жаңа өзіңіз айтып өткендей, ассамблея тек қана кезінде әрбір этностардың, әрбір ұлттың ән, би, жыр, күйлерін насихаттаумен ғана шектелген болса, қазіргі кездерде уақыт өткен сайын бұл жұмыстар басқаша арнаға түсіп, өзгеше бір бағыттарды жүргізіліп келеді. Соңғы жылдары ассамблеяның бұл бағыттағы жұмыстары қарқын алып деуге болады. Ол көп жағдайларда әрбір қоғамдық құрылымдардың жұмыс жүргізуі осы бағытта. Атап айтатын болсақ, біздерде мына қоғамның кейбір келелі мәселелері бар, тағы да басқа келеңсіз жағдайлар болып жатады. Соның барлығын жан жақты талдап талқылау мақсатында құрылған, мысалы, қоғамдық келісім кеңесі деген жұмыс істейді. Қоғамдық келісім кеңесінің отырысы әр 90 сайын, бұл жерде осы негізінен ұлтаралық мәселе болсын, тағы да басқа қоғамда да өзге де түйткілді жағдайлар болсын, кез келген саласы, кез келген мәселесі көтеріледі. Сол жерде тиісті осы қоғамдық келісім кеңесінің мүшелерімен талқыланып, тиісті ұсыныстар, тиісті басқармаларға, департаменттерге, өзге де құзыретті органдарға, басшылыққа ұсынылып отырады.
Сонымен қатар аналар кеңесі жұмыс істейді, бір қоғамдық құрылым ретінде. Аналар кеңесі осы Шымкент қаласында қалалық ретінде біреу құрылған. Сонымен қатар 4 ауданда 4 аналар кеңестері жұмыс істейді. Ата айтып тұрғандай, бұл жерде аналарымыз басшылықтар жасайды көп жағдайларда. Онда да мына жас қыз балалардың тәрбиесі, осы мәселедегі кемшін түсіп жатқан жағдайлар. Осындай жан-жақты мәселелер жан-жақты қарала келе, сол аналар кеңесінің талқылауынан өтіп, сүзгісінен өтіп, ақырында ол жерде де қажетті ұсыныстар қабылданады. Мына тиісті зерделеу жұмыстары жасалады осы бағыттарда. Қайтындай осы жас қыз балалардың осы тәрбие мәселесіндегі төмен болып отырған, кемшін түсіп отырған қандай жағдайлар бар? Осы мәселелер кеңінен елекке салынып, екшеліп, содан кейін ұсыныстық түрде мына тиісті құрылымдарға жаңа айтқандай мына жоғары және орта арнаулы оқу орындары болсын, сонымен қатар мына білім беру мекемелері, мектептерге жалпы жан-жақты ұсыныстары жеткізіліп отырған жағдайлар бар. Нәтижелер жаман емес. Нәтижелер жақсы. Соның арқасында көптеген бір жақсы бір игі мәселелерге, игі істерге қол жеткізді деуге болады. Сонымен қатар медиация кеңесі деген бізде құрылымдық ретінде жұмыс істейтін кеңес бар. Медиация кеңесі атайып тұрғанда негізінен бітістіру, келістіру, татуластыру орталықтары. Енді бізде қалада бір және төрт ауданда төрт медиация орталығы құрылған. Олардан бөлек жеке өз жұмыс жүргізетін орталық ретінде алты орталық тағы да жұмыс істеп жатқан жағдайлар бар. Ол орталықта ондаған мамандар, сол медиатор мамандар жұмыс істейді. Осы мәселелерге байланысты арнайы меморандумдар қабылданған екі жақты. Сонымен қатар осы медиация кеңесінің жұмысы осы медиация саласындағы жұмыстарды үйлестіру. Осы оның ішінде мынау біздің Шымкент қала Қазақстан халқы ассамблеясының бағытына сәйкес мынау көп жағдайларда ұлтаралық мәселелерде де туындап қалатын қандай да бір мәселелер болып жатса, сол медиация кеңесінің мүшелеріне және осы кеңестің талқысына түсіп, сол арқылы реттелуге тырысушылық жұмыстары тырысып жатырған жағдайлар бар. Осы бағытта да бірқатар даулы мәселелердің алды алынып, нәтижеге қол жеткізген жағдайларымыз бар екенін айтуымыз керек. Сонымен қатар тағы бір қоғамдық құрылым ретінде журналистер мен блогерлер клубын айтуымыз керек. Бұл енді ассамблея жұмысын кеңінен насихаттау мақсатында құрылған құрылым деуге болады. Осы бағыттарда да тиісті әрбір журналист өздеріңіздің әріптестеріңіз енгізілген. Оған төрағалық жасап отырған Бақтияр Тайжан ағамыз мысалы. Айта беретін болсақ, осындай қоғамдық құрылымдар біздердің соңғы жылдардағы ассамблея жұмысын өзгеше бағыттардың алғанын, өзгеше бағыттарда жұмыс жүргізгенін айтуымыз керек. Енді біздерде енді көптеген мәселелер айтыла береді ғой, енді әртүрлі жағдайлар болып жатады. Соның ішінде негізгі былайша айтқанда ел мен елді этносты қазақ халқының маңының аясында топтастыру мәселесі көзделеді біздің негізгі жұмыс бағытымызда. Мына қазақ халқының маңына топтастыру барлық этностарды сол арқылы өмір сүру, сол арқылы бір бірімен жақындасу, өзара ықпалдасу деген сықылды бағыттарда сол бағыттарда тиісті жұмыстар жүргізілуі тиіс. Және де ол жүргізіліп те келе жатырған жағдайлары бар. Енді соның ішінде атап айтатын болсақ, мысалы тіл мәселесі. Иә, ең өзектісі осы бір тіл мәселесі. Бірақ енді біз байқаймыз, мына бақ өкілдері ретінде көптеген түсірілім барысында этнос өкілдердің қазір уақытта кейінгі осы 4-5 жылдың көлемінде тілді дамыту және тілді үйрену бойынша өте жақсы қарқын алып келе жатқанын білеміз. Тарқатып айтсаңыз. Дұрыс айтасыз. Енді кеше ғана, күні кеше Қазақстан халқы ассамблеясының 29-шы сессиясы өтті. Елбасының қатысуымен, мемлекет басшысының қатысуымен өткізілді. Осы жерде елбасы жақсы айтып өтті тілдің елді біріктіретін туралы. Мысалға елбасы өзі қалай айтты, ол жерде мысалға Америкада қаншама мыңдаған ұлттардың тұратындығы, ал солардың барлығын біріктіріп отырған не екен? Ағылшын тілі екендігін айтты. Ортақ тіл ретінде. Сол арқылы ел бірігіп, сол арқылы дами, сол арқылы өсет, сол арқылы өнет дегендей. Сол сияқты біздегі мәселеде де бұл тіл мәселесі. Кезінде енді өкінішке орай мына Қордайдағы мәселеде де осы тілдің факторлары айтылды ғой. Ол жерде де тілді білмеушілік кейбір жағдайлардың бар екендігі айтылып кетті. Ол енді жасырып жаба тоқитын мәселе емес. Ондай проблемалардың да жоқ емес екендігін айтуымыз керек. Дегенмен тіл арқылы көп мәселені шешуге болатындығын тағы да ескеруіміз керек. Оның ішінде мемлекеттік тіл. Біздің мемлекеттік тіліміз қазақ тілі.
Осы бағытта біздерде мынау Шымкент қалалық мәдениет басқармасына қарасты тілдерді дамыту орталығы жұмыс істеп жатыр. Олармен де біздерде ортақ байланыс, тығыз байланыс орнатылған деуге болады. Ол жерге осы этнос өкілдері көптеп ұсынылады, көптеп осы бағыттары сол жақтарға бағытталып отырған жағдайлар. Биылғы жылға да онлайн түрде осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыру көзделуде. Өйткені не тіл деген жаңа айтып өткенде ең маңызды мәселе тіл енді кезінде ұлы ойшылар айтып кетті адам қатынасының аса маңызды құралы деп. Сол айтқандай бұл тіл өзара байланысты, өзара жақындастық, өзара ықпалдастықты арттыратын мәселе. Сондықтан осы мәселеге кеңінен маңыз, кеңінен мән беріліп отырған жағдайлар бар. Яғни осы бағытта біздер тиісті қажетті шараларды жүргізе береміз деп сендірем. Жақсы. Енді мынау ассамблеяның негізгі функцияларын атқаратын негізгі міндеттерін және атқарып жатқан жұмыс жоспарымызды танысты. Енді біз білгенмен көпшілік қауым көптеген көкейінде сауал болуы мүмкін осы ассамблеяның жанынан құрылған қоғамдық келісім мекемесі. Бұл мекеменің нақты қандай міндеттемелері бар, қандай функция атқарады? Осыған бір тоқталып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз, қоғамдық келісім кеңесі Шымкент қаласында 2018 жылы құрылған алғаш. Былайша айтқанда Шымкент қаласы өз алдына дербес республикалық дәреже алып, өз алдына өзіндік статусқа ие болғалы көптеген басқармалар, көптеген құрылымдар қайта құрылымдаудан өтті. Соның қатарында жаңадан осы қаланың аумағында қоғамдық келісім коммуналдық мемлекет мекемесі құрылды. Ол кезде алғаш құрылғаны жаңа айтып өткенде 2018 жылы мына Шымкент қаласы әкімі аппаратының жанынан құрылған болса, былтыр 2020 жылдың 42 айында бұл құрылым өзгерді. Яғни Шымкент қалалық әкім аппаратынан қоғамдық келісім мекемесі Шымкент қалалық ішкі саясат және жастар істері жөнінде басқармасының қарамағына өтті. Сол уақыттардан бері басқарманың құзыретінде, сол басқарманың төңірегінде жұмыс жүргізіліп келе жатыр. Атау өзгергенмен атқаратын міндетпен жоспар бір. Бәрі сол бұрынғы күйінде, сол бағытта тек қана былайша айтқанда құрылтайшы ауыстырылды деуге болады. Ал енді қазіргі кездерде мекемеде шағын ғана ұжым жұмыс істеп жатырмыз. 18 адам жалпы берілгені бір 24 адамға дейін штаттық бірлік берілген. Дегенмен енді бір белгілі бір себептермен өзіндік мәселелерге байланысты деуге болады. Осы бағытта 18 адам қазіргі жұмыс істеп жатқан жағдайлар бар. Сонымен қатар 4 бөлім жұмыс істейді. 4 бөлім. Оларды айтатын болсақ, мына қоғамдық көпшілік шараларды ұйымдастыру бөлімі, ақпарат насихаттар жұмыстарды ұйымдастыру бөлімі, ғылыми әдістемелік әзірлемелер және ғылыми зерттеу бөлімі деген бөліміміз бар. Сонымен қатар мына этномәдени бірлестіктермен жұмыс істейтін бөлім бар. Осы 4 бөлім 4 бағытта өздерінің жұмыстарын алып келе жатыр. Яғни аттарына сай, мысалға жаңа айтып өткендей, қоғамдық көпшілік шараларды ұйымдастыру бөлім тікелей өзі аты көрсетіп тұрғандай, мына шаралармен айналысады. Қоғамдық көпшілік шараларына ассамблеяның кез келген шарасы, мысалға ол тек қана ассамблеяның өзі немесе қоғамдық келісім мекемесінің ұйымдастырған шарасы ғана емес, бұл мына этномәдени бірлестіктердің де тарапынан ұйымдастырылатын шараларға қолдау көрсетіп, сол бағыттарда жан жақты өзара іс қимыл былайша айтқанда жүргізіп отырған жағдайы бар. Ал енді ғылыми әдістемелік зерттеулерді ұйымдастыру бөліміміз, бұл аты айтып тұрғандай көп жағдайларда оны жергілікті жердегі мемлекеттік этносаясаттың жүргізілу барысына және де тұрғындардың осы бағыттағы көзқарастарын анықтау мақсатында әртүрлі бағыттарда жұмыс жүргізу, мына социологиялық сауалнамалар өткізеді. Одан бөлек жаңағы арнайы эксперттер отырады бұл жерде. Эксперт сарапшылар өздерінің бағыттарында әрқайсысына белгіленген жүйеленген жолдар, жүйеленген бағыттық жұмыстар бар. Сол бағыттағы жұмыстарды былайша айтқанда мониторинг жұмыстарын кеңінен жүргізеді деуге болады. Осы біздің өзіміздің салаға қатысты. Ал енді ақпарат насихаттық жұмыстарды ұйымдастыру бөлімін айтатын болсақ, бұл жерде де артынан біліп отырған боларсыз, негізінен ақпараттық бағыттағы соның ішінде түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Халық арасында, әсіресе мына жастар арасында көп жағдайларда ақпарат жеткізу. Иә, ақпарат жеткізу. Соның ішінде бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс осы жаңа айтып өткен де осы бөлімге жүктелген. Оған байланысты арнайы мына баспасөз хатшысы жұмыс істейді бір маман ретінде. Сондай ақ жаңағы ақпараттық түсіндіру жұмыстары халық арасындағы жаңа айтып өткен жастар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу бағыттарында көптеген ілкімді істер атқарылуда деп толыққанды айтуға болады. Оның ішінде мына жастар өкілдері біздерде көп жағдайларда мынау үлкен азаматтарды
үлкен азаматтар дайын емес. Бұл есін тоқтатқан, ақылысы кемелденген жандар да емес, көп жағдайлар мына жастардан шығады. Осы мәселеде көп нәрсені түсінбеушілік. Өйткені неге? Өйткені заңды құқықтық мәселені толыққанды біле бермеудің салдарынан әртүрлі бір арандатуларға, әртүрлі себептерге байланысты түрлі бір кесірлестерге орнып қалуы мүмкін. Сол үшін негізінен бұл жастар арасында түсіндіріледі. Ал қазіргі кездерде енді мына карантиндік шаралар ескеріліп, бұрынғыдай пәлен адам жинап алып, мына залдың ішінде түсіндірме жұмыс жасайтын жағдай жоқ. Ал енді қазір бізде мына елді мекендер бар. Елді мекендерге осы мамандар, мына этномәдени бірлестіктердің өкілдері бар, тағы да басқа қоғамдық құрылымдардың өкілдерін ала отырып, ана ақпарат насихаттық топтар сол жергілікті жерлерде аз жергілікті азаматтармен, оның ішінде мына жастар өкілдерімен, соның ішінде мына этнос жастарымен көп жағдайларда түсіндірме жұмыстар жүргізді. Ондағы мақсат түсіндіру. Нені түсіндіру? Мына мемлекеттік этносаясат түсіндіру, мына елдің бірлігін сақтау мәселесін түсіндіру, ынтымақты арттыруды түсіндіру. Осы бағыттарда тиісті жұмыстарды жүргізіп жатқанын айтуымыз керек. Енді мынау этномәдени бірлестік деп жатырмыз ғой. Қазіргі уақытта бізде неше этномәдени бірлестігі бар? Және тыныс тіршілігіне тоқталайық. Және 1 мамыр дәл осы бүгіні қандай онлайн түрде шаралар өткізеді? Енді дұрыс айтасыз, Шымкент қаласының аумағында қазіргі кездерде 16 этномәдени бірлестік ресми тіркеуден өтіп жұмыстарын жүргізуде. Оның ішінде бізде аккредитациялық комиссия құрылған. Осы комиссияның әрбір 3 жыл сайын белгіленген өзіндік үлгілік ережеге сәйкес әр 3 жыл сайын осы аккредитациялық комиссияның былайша айтқанда талабына сәйкес содан өткізіліп отырады тізілім. Ондағы өзіндік талаптары көрсетілген, сол талаптарға сәйкес болса, ол аккредитациядан өтеді және осы уақытта мына Қазақстан халқы ассамблеясының құрамына енгізіліп жұмыс істейді. Ал егер ол аккредитациялық комиссиядан өтпеген этномәдени бірлестік өз бетінше жұмыстарын жүргізуі мүмкін, онда да бірақ мына ассамблея құрамына кіре алмайды. Осындай мәселе бар. Сондықтан негізгі талап ережелер бар. Иә, арнайы белгіленген ережеге сәйкес. Осы 16 этномәдени бірлестіктің 13-і өткен бүгінгі күні. Үшеуі осы 2-90-ның соңына дейін өткізіледі деп жоспарланып отыр. Енді бұл жылдың басында әрбір этномәдени бірлестіктің жұмыс жоспарлары біздің келісімімізбен өзара бірлесе отырып жасалған. Әрқайсының өздерінің бағыттарына сәйкес, өздерінің жөндеріне, өздерінің жоралғыларына сәйкес өздерінің іс-шаралары болады. Мерекелік шаралары бар, күндер, әрбір этностың күні, дәстүрі, салты дәстүрі, мәдениеті, тілдері күні деген ортақ бәріне бірдей шаралар бар. Және де мысалға славян этносының масленица мерекесі, Рождество мерекелері бар. Сол айтқанда өзбек этносының Афарин мерекесі деген бар, жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіп жатқан. Мына татар башқұрт этносының Сабантой мерекесі деген сияқты. Жалпы осындай айта беретін болсақ, әрбір этностың өзіне тән іс-шаралары бар. Соларға да кеңінен қолдау көрсетіліп жатқан жағдайлар бар. Енді 1 мамырдағы іс-шараға онлайн түрде қатысады барлығы деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар осы 1 мамырға кеше сессия барысында Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы үндеу тастап, осы этномәдени бірлестіктерге жалпы қала жұртшылығына арнап сенбілік өткізу туралы ұсыныс айтты. Тамаша, жақсы екен. Осы сенбілікте басталады деп жоспарланып отыр ертеңгі жұмысымыз. Ары қарайғы онлайн түрде жаңа 1 мамырға арналған мерекелік шараға қатысады деп жоспарланып отырған жағдайы бар. Жақсы. Енді Қазақстан дамыған елдердің қатарына қосылу үшін ауызбіршілік, бірлік керек екендігін елбасымыз да Қазақстан Республикасының президенті үнемі айтып отырады. Ал енді ондай бірлік осы этностар аралығында өте қажет екендігін біз баса айтқымыз келеді. Осы саланың өкілі ретінде өзіңіз жүрген жерде жастармен кездесу барысында көбіне нені еске түсіріп айтып жүресіз өзіңіздің кеңесіңіз? Дұрыс айтасыз, енді біздер осы бағытта жұмыс жүргізгеннен кейін көп азаматтармен кездесеміз. Оның ішінде этнос жастарымен, этнос ақсақалдарымен, этностың өзге де мүшелерімен, өкілдерімен, сонымен қатар өзіміздің мына қазақ халқының азаматтарымен де, оның ішінде қазақ жастарымен де көп кездесеміз. Осы мәселелерде кездесулер барысында біздер негізінен айтылатын мәселе, жаңа өзіңіз айтқандай, бірлікті сақтау. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді халқымыз.
birlik bizdin kasiyet tuğumuz dedi elbasımız. Osu birlik arkayla bizler kazı mına son 30 yılın kuleminde osu bir ırgeli memleketke elge aynalı oturanız barlığımız bilemiz. Yeah. Osu bağıtta osu'n barlığı, ulaş etkanda osu birlikten arası. Eğer birlik olmasa, tirlik olmasa et. Bunda memleket kurular üstüne et, kurulmaz bit. Sonuçta bizler osu meselelerini tüsünümüz gerek. Bu yanda bizden ulaş etkanda opana kele salgan dünyamız. Kanşama gasırlar boyu, kanşama yıllar boyu osu atabamız armandak belgen tavizsiz el olu et. Sol armanızı biz, sizben biz bugünkü azamattar, zamanlaştarımız kol jetkizip otur. Soğan Kudayga tövbe deyimiz gerek. Yani de osu meselelerin mağazını tüsünümüz gerek. Köp jağdaylarda tüsünbey jatat kibir jastarımız əsiresi osu meselede. Sonun içinde her türlü kere gar pikirlerde, sınarjak pikirlerde de yol verilip kalıp jatat. Bizler osunu tüsünümüz gerek, osunu jetkizuimiz gerek. Bizdin negizgi maksadımız sol. Jastarga aytarımız. Sonun içinde köp jağdaylarda, jaña özüñiz aytıp qalgandai, neni eskeru ediniz dep aytıp otursuz go. Sonra bu yerlerde kezeşmeler barısında men eñ birinşi mına jastarga eskertetinim mına zañlıkты saktau. Äriñe, bu huquqtuk madeniyet orındau. Ya. Huquqtuk madeniyetти saktau jağdayı aytılat. Öйткени nege? Köp närse osı zañdı bilmegendikten, zañdı buzuuçuluktan, mına huquqtu buzuuçuluktardan tuındayt. Al eger sol jas, sol azamat, sol sonday ärekettin soñu zañdılık jawapkerşilikke akelip soğatın tüsünse, ol istemes edi onu. Ol bilmegendikten soğan barat. Eğer mesela Kılmıstık Kodeksinin 174-cü babı var. Sonra da Kazakstan Respublikası Konstitusiyasının arnayı baplarında körsetilgen din aralık, ulut aralık, nesildik bölünüşlükke, osında ulut arazlığına yol bergen azamattarga arnayı jazanın karastırılatyna. Ol bir neşe bir baptan karaytın bolsak, sol bir baptın özünde bir neşe yerinde körsetilgen onun sonday ulut arazlığına, din arazlığına yol bergen azamattın 2 yıldan 7 yılga deyinge кез жагдайда жаза тагайындалат. Сонымен катар, эгер үйүмдө топ болуп жүргүзгөн жагдайда 5 жылдан 10 жылга дейинки мерзимге жана да 3-жылдык бир нече жыл кайтылган жагдайда топ болуп жүргүзгөн жагдайда типти 20 жылга дейинки бас бостандыгынан айыруу жазаларында көзделген. Мен өнөмү эскертип отурам. Ага осуну тек гана мемлекеттик органдар немесе укук коргоо органдар немесе ошол убакта жүргүзөтүн азаматтар гана эмес, муну ар бир азамат өздөрүнүн отбасынын мүшөсү, от агалары, от аналары мына үйүндөгү жаштарга түшүндүрсө дейбиз. Ал жаштарыбыз жана маселени айтып өткөндөй, көп жагдайда билмейт, жалган уранга кетет, жанагы таңгазалыкка бой алдырат. Жана тек гана мынандай маселе, тек гана анандай маселе деген сыяктуу, тек гана мына этнос туру керек, немесе мына халык гана туру керек бул жерде деген сыяктуу, былайча айтканда, кээбир мүддөлүү топтордун, кээбир мүддөлүү азаматтардын ыңгайына карай кетип калатын жагдайларга да жол берип калуу кажыбыз. Бастысы, иә, заң барлыгына ортак дейбиз. Жакшы, Эрбол мырза, мынау бизге берилген убакыт өз мааресине таяп келет. Дей турган менен кыскада нуска бизди тамашалап аткан телекөрөрмендеримизге осы 1 мамыр бирлик ынтымак күнүнө өзүңүздүн тилегиңиз болсо, одан кийин сухбатты аяктасак. Рахмет, иә. Энди жаңа хабарыбыздын башында да айтып өттүк го, бирлик маселесине байланыштуу. Бирлик бул жаңа айтып өткөндөй, бирлик биздин ең бір қасиетті ұғым, ең бір қасиетті мәселе. Сондықтан біздер бірлігімізден ажырауымыз керек. Бірлігіміз арқылы ірілігімізді арттыруымыз керек. Тірлігімізді тындырымдайтуымыз керек. Сондықтан біздер бірлікті бекемдеуге әрбір азамат үлес қосуымыз керек. Әрбір азаматқа осы уақытта бірлесе жұмыстар жүргізуге шақырам. Яғни әрбір адам, әрбір отбасы мүшесі өзінің отбасын осындай түрлі келеңсіздіктерден сақтай алатын болса, ол мемлекеттік сақтаған болып есептеледі. Өйткені отбасы шағы мемлекет. Ал енді мына хабарымыздың соңында мына Қазақстан халқын оның ішінде осы Шымкент қаласының тұрғындарын және қонақтарын мына Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бірлігіміз бекемді болсын, елдігіміз арта берсін, жақсылықтан жақсылыққа жете берейік. Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге өзіңізге алғыс білдіреміз. Құрметті телекөрермен, иә. 1 мамыр бірлік ынтымақ күні, бірлік бар жерде тірлік бар екендігін ешқашан ұмытпайық. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.